таң атқанша ұйықтамай жанталасып шыққан тоқтар бақсы ұйқысынан ояна алмай отырған жас баладай меңзең күйдет. оның ойын кемпірінің мынау тағы жынданып қалған ба шайыңды деген сөз бөліп жібереді ол оқты көзімен кемпірін бір атты да сұр жыландайсажөніңмен айтсаңшы деді зекірі. кемпір таң атқанша әне келді міне келді деп айғайлай елеуреп елді оятып жаныңдағы мені жындай көріп жындандың да қалдың өзің ғана емес өзгенің мазасын алып содан саған әке көке деп жалынамыз ба деді кемпір екпінде бақсы басын сипай ә, кемпер, Әй, кемпірай мен осы ауруды іздеп алды ғой дейсің бе? бесемл м едікүйдің ішн ойран ботқа істеп бірде бүркіт бір болып Жараған бураша шабынып шабыныпунан ақ көбік атып кеудесін ұрып көкке қарап айғайлағанда үйдегілер тысқа қаша жөнелетін де тек ұлы шешеміз қалып атамыздың қылығына көніп үйдің шашылған мүлкін жинап сұлық қалып оянған атама сусын беріп отырушы еді біз жас балалар атамның бұл қылығына мәз мейрам ойын қашанойын көрсетер екенеік бірде атам мені шақырып алып маңдайымнан ескеп. әкеңе бақсылығымды берейін десем қойыңыз жын бұып, құрысып жоғаламын деп березеп болады содан ата бабадан жалғасып келе жатқан бұл етті. қалай жат біреуге қиям оларға саған берсем аласың ба, деді. Мен атамның жынын шақырғандағы күйін көз алдымнан бір елестетіп өттім де оны аяп ойланбастан әкем кетәрі дүниеден өтті атам берген бақсылық қашан она екен деп жүрдіп сырымды ешкімге білдірмедім әмбеазда жастық шақта жарасымсыз қылықтарды істедік ондайда жында қайдан қонсын қырықтан аса бәрін қойып құдайға құлшылық істеуге бет бұрдықөзің ғой. жұма күні таңға жағын ақса қалды. Ақ кейімді атамыз келіп. жақынқақімдіатамыз бақсылығыңдал ұста әйтпесе жын буып өмірден өзіңді алып кетеді деді кетті кет. міне Содан бері көргенім арпалысып келем бақсылық мен сен үшін істелген іс емес халық үшін бір адамға дартып оны елге қызмет етіп қоятын сияқты сол қызметтіатқару да оңай болып тұрған жоқ деді тоқтар бақсы басын сипай бұл сөздерді ұйып тыңдап отырған кемпір бақсы шалын аяп кеткендей болды шай ішіліп таяп қалғанда көрші ауылдың бір азаматы келді жөн сұрасқаннан кейін ол Тоға сізге мені жүкең төре жіберді алтай жақтың құспан ұлық қонаққа келіп өзінің дәуперім бақсы қаратайды ерте келіпті кешеден бері ауыл улар шу тойдуман етпен қымызға тойған төрелер қаратайға бақсыл өнер көрсетеді қол қалыпты. ол жыным келмей тұр деп бәлсіпті де біраздан кейін жынданып кетіпті билеп секеңдеп деп отайнылы жүгіріп оттан қарғып төсін соғып аузынан жалын атып көбік шашып өзін өзі пышақтап аң болып қыңсылап болып балта тесе күректі отқа қыздырып жалап деген сияқты талай өнер көрсетеді ел нағыз бақсы екен деп таңданысыпты сол кезде қонақтар қылығына қызып кеткен жүкең төрі кәне біздің бақсыны шақыртайық ол да өз өнерін көрсетсін деген екен содан міне ә, сізге жіберді деді тоқтар бақсы келген жігітке өткір көзін қадап ежіре -е е -е, жігітім, оның ежірейе көріп жаттым Сол қаратай сендердің ауылға келгенде оның еріп келген көкбөрі жыны менің бір күн жыныма сес көрсетіп екеуі арбасып таң атқанша тіресіп таңата жөндеріне кетіп едіенді қайтадан айғасатын жарайды төр айтқан соң төтеп барма деп кейіне бастады жігіттің тоқа сізде көлік жоғын біліп ат жетектеп келіп едім соған мінерсіз дегеніне бақсы көліктің жерде жоғы Алайда, желдей жүйрік жым көліктер тоқаңды қайда болса сонда апарар деп еті ауылға тоқтар бақсы келгенде ел кеукеулеп күтіп алды Арнай тігілген үйдің маңайы толы ауыл адамдары бақсы ойнаған үй гу тоқтар бақсы үйге кіріп келгенде шаңырақта қаратай бақсы көкке қарап ұлып отыр екен, елдің бәрінің көз сонда үйге кірген тоқтар бақсыны байқап қалған төрі, Тоға, жыныңды шақыр!» деп желіпініп көеіле сөйледі. тоқтар бақсы төрдегілерге міңгірлей амандасты да есінеп керіліп алды да жындана жөнелді отталанып әдетінше қарғып шорғып